Сәлеметсізді. Сіздермен бірге физика пәнінің мұғалімі Жұрымбаева Дамигүл Аққозұлы. Физика 11-ші сынып. Сабақтың тақырыбы сфералық айнадағы кескіндер. Сабақтың мақсаты сфералық айнада айналардың негізгі сипаттамаларын білу және ойыс дүние сайнамын беретін кескінін сипаттау. Сфералық айналардың қолданысын білу. Сфералық айна формулаларын есеп шығаруда қолдану. Сфералық айналар шағылдыратын беттері сфералық беттер болып келетін айналар. Сфералық айналар ойыс және дүниес болып бөлінеді. Ойыс сфералық айна. Бас оптикалық ойыс PM орналасқан түзу суретке назар аударыңыздар. Айна полюсы ол P, O ол бас оптикалық центр және F фокус. Фокустың радиусының жартысына тең. Дүние сайна. Дүние сайна өзіне түскен сәулелерді шағылдырады. Фокусы жалған болып келеді. Мына келесі қызықты формулаға назар аударыңыздар. Оны есте сақтаңыздар. Ұлттық бірыңғай тестінде осы формулаға байланысты бір есеп кездесуі мүмкін. Екі жазық айнаның көмегімен неше кескін алуға болатынын анықтайтын формула. N тең 360 градусты альфаға бөліп, одан бір деген санды азайтуымыз керек. Мұндағы N кескіннің саны альфа айналар арасындағы бұрыш. Мысал келтіретін болса, осы формуланы біз қалай пайдаланамыз. Егер альфа тең 90 градусқа болса, онда 3 кескін көруге болады. Егер 45 градусқа тең болса, 7 кескін көруге болады. 30 градуста болса, 11 кескін көреміз. Екен. Енді айналар арқылы қандай кескіндер алуға болады? Білімленд ресурсынан алынған видеоларға назар аударайық. Айнаның қисықтық радиусынан үлкен қашықтыққа ойыс айнаның алдына шырақ қойып, экраннан шырақтың кескінін көрсете аламыз. Кескін шын кішірейген және төңкерілген. Шырақ айнадан алыстаған сайын кескін кішірейеді де фокустық нүктеге жақындайды. Келесі видеоға назар аударыңдар. Кескін қалай өзгереді екен? Нәрсенің орнын ауыстырған кезде. Шырақ ойыс сфералық айнадан қисықтың радиусына әрге тең x қашықтыққа қойылса, оның кескіні айнадан сондай қашықтықта пайда болады. Кескін шын, өлшемі нысандықмен бірдей және төңкерілген. Шырақты айнаға жақындатқанда оның кескіні үлкейе және бұрынғыдан алысырақ тұрғандай көрінеді. Келесі видеоға назар аударайық. Егер бізде фокустық қашықтықтағы белгілі айна болса, біз кескіннің нақты бір шамға үлкеюін алу үшін денені қай жерге орналастыру керектігін анықтай аламыз. Мысалы, фокус қашықтығы F 20 см-ге тең. Екі есе үлкейту үшін денені 30 см қашықтықта орналастыруымыз қажет. Осы жолмен керісінше үлкейтілген кескін қашықтығы арқылы осы кескінді алу үшін қажет фокустық қашықтықты анықтай аламыз. Келесі видеоға назар аударайық. Жазық айнада пайда болған шырақтың кескіні жалған және дененің өлшемдерімен бірдей өлшемде болады.
ал ойыс айна өзіне жақын орналасқан дененің кескінін үлкейді. Бірақ біз шырақты алыстатқан кезде басқа түрдегі кескін аламыз. Ол шым кескін болады. Оны көру үшін бізге сәулелер проекцияланатындай экран қажет. Кескін денеден үлкен және төңкерілген болады. Дене мен айна арасындағы қашықтық өзгеріп отыратындықтан нақты кескін алу үшін экранның орналасуы да сәйкесінше өзгеріп отырады. Егер біз схемалық диаграмманы пайдаланып кескінді анықтағымыз келсе, онда бізге тек екі сәуле керек. Бірінші сәуле шағылғаннан кейін айнаның фокус нүктесінен өтеді. Екінші сәуле айнаға жеткеннен кейін бас оське қатысты симметриялы шағылады. Үшінші сәуле фокус нүктесінен өтіп, айнаның оптикалық осіне параллель бағытта шағылады. Шағылған сәулелердің қиылысу нүктесі кескіннің орналасуын анықтайды. Дегенмен есте сақтаңыздар, кескін үш сәуледен емес, керісінше айнаның барлық нүктесінде шағылған сәулелерден түзіледі. Шағылған сәуле жинақталып, шын кескін береді және оны экран арқылы көруге болады. Жақсы, келесі видеоға назар аударсақ. Егер шырақты ойыс айнаның алдына өте жақын фокус нүктесіне дейінгі қашықтықта қойсақ, айнадан шағылған шырақ сәулелері қиылыспай шашырайды. Бұлай ешқашан шамның шын кескіні алынбайды. Шағылған сәулелерді кері бағытта созу арқылы біз жалған кескін пайда болатын орынды таба аламыз. Алынған кескін үлкейтілген және жалған болады. Сәуле шырақтан дөңес айнаға жетіп, одан шағылған кезде шашырайды. Шағылған сәулелердің созындысы кескін алынатын орынды көрсетеді. Кескін жалған, кішірейтілген түрде болады. Және соңғы видео. Жақын және алыс жарық фараларының қуаты әртүрлі сияқты. Алайда олар шын мәнінде бірдей, тек оларда екі түрлі жіп болуы мүмкін. Олардың айырмашылығы жарық фарында жіп айнаның фокусында, ал жақын жарық фарында фокус нүктесінен әрі орналасқан. Жарық шоғырының айнада шағылыспауы үшін қосымша экрандар жарықтың жіпке тура түсуінен сақтайды. Горизонталь экран жолға түсетін жақын жарық фарының жарық шоғырын шектеп тұрады. Бұл ерекшеліктер жарықтың қарама-қарсы бағытта келе жатқан жүргізушілердің көзінде шағылысуды болдырмас үшін қолданылады. Жақсы. Пысықтауға есептер шығарыңыздар. Бұл тапсырманы орындау үшін өздеріңізге сақтап қойыңыздар. Және сіздерге келесі жауаптар шығуы керек. Назар аударсаңыздар, нәрсені әртүрлі орынға орналасқан кезде оның кескіні өзгеріп отыратына көз жеткізуіңізге болады. Үйге тапсырма. Білімленд.кз ресурсына оптика бөлімін қарастырыңыздар және төмендегі кестені толтырыңыздар. Төмендегі кестені дәптерлеріңізге сызып алып, Блум таксономиясын пайдалану арқылы осы 6 бөлімді толтырыңыздар. Білу. Сұраққа жауап бересіздер. Сфералық айналар дегеніміз не? Ережені сіздер білу керексіздер. Түсіну керексіздер. Сфералық айналы формуласын жазу. Қолдануда екі есеп шығарасыз. Талдау. Жарықтың сыну және шағылу заңдарын салыстыру керексіздер. Жинақтау. Геометриялық оптика заңдарына және принциптеріне мысал келтіресіздер. Бұл жерде сіздер күнделікті өмірде пайдаланып жатқан оптикалық құралдарды заңдарына тоқталып кетулеріңізге болады. Бағалау. Жазық және сфералық айналардың маңызы қаншама. Осы сұраққа жауап беру үшін сіздер интернет желісін пайдаланып, білімленд.кз сайтын пайдалану арқылы оптика бөліміне кетсеңіздер, көп ақпарат іздеп шағын эссе жазуларыңызға болады. Бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.